жиында 21-ші жылдың 7-ші айында Алла Найза 36 турнирінде 2-ші раундта Фанель Рафиковқа есе жіберген болатын. Естеріңізге сала кетейік, турнирдің титулдық серіктесі Олимпет компаниясы. Олимпет RB2022 премиясының ең үздік букмекері. Бізде келесі жекпе-жек жеңіл салмақта өтеді. Ендеше қос жауынгермен таныс болыңыздар. Алаңның көкпірші. Оның кәсіби рекорды 5 жеңіс, 2 жеңіліс, бойы 170 сантиметр, салмағы 70-те 300 келі. Саратов қаласы, Ресей, Руслан Туяков. Келесі кезекте оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышы, оның кәсіби рекорды 11 жеңіс, 8 жеңіліс, бойы 177 сантиметр, салмағы 70-те 300 келі. Бішкек қаласы, Қырғызстан, Қаныбек Жаныбекұлы. Рефери Асхат Шандос деген. Ережен білесі, ережен сақтаймыз. Тоқта деген жұмыс жасамаймыз. Ардақ жанкүйерлер. Рефери тиісті нұсқауларын берді, жекпе-жегіміз басталды. 70.13 келі салмақ дәрежесі. Көпіршілер Руслан Туяков, Саратов, Ресей. Енді Қазақстанның намысын қорғап жүрген азамат қазіргі таңда қарсыласы аса азулы, тәжірибелі қырғыз жауынгері Қаныбек Жаныбекұлы. Алғашқы соққа лоу тұяқ деген ішінде Қаныбек Жаныбекұлы көп жағдайда. Әзірге асқат немес барлау қимылдарымен байтпен баппен бағамдап тұяқтың аяқ алсын танып көруге ұмтылыс жасауда. Енді бұл салмақтың иелері шындығында жекпе-жектері қарқынды аса жоғары болып келеді. Әзірге екі жауынгер ешқайда асығатын емес. Руслан Туяков артқа шегіне жүріп көбінесе Жәнібекұлын шабуыл жасауға шақыратындай аңдап жүріп қағып алудан несі. Я тағы бір лоу. Ішкі лоу. Яғни бұл Жәнібекұлының жекпе-жектерін жалпы көріп жүрген жанкүйерлер болса біледі. Тамаша, қазір қырғыз жауынгері Туяқовтың бұйыртысынан бірнеше соққысын қадап үлгерді. Қауіпті бұл. Сондықтан мүмкіндік бермеу қажет. Осы бір нағыз балуандардың белдескен сәті ғой бір шетінен. Жәнібекұлының бүйірден ұрған соққылары Туяқов үшін қолайсыздық тудырғаны анық. Бірден артқа шегініп кетті. Енді екі жауынгерде тәжірибелі. Сөзсіз. Бірақ тәжірибенің атты тәжірибе ешкім алға ентелей ұмтылып асығыстық жасауға құлықты емес. Жалпы осы Найза 44 турнир аясындағы тағы бір тартысты жекпе-жек деп не үшін күні бұрын айтып жатыр деп ойлайтын шығарсыздар. Бұл енді екі жауынгердің төбелесу стиліне, жалпы жекпе-жекке, жекпе-жекті өткізу мәнеріне қарай отырып берген бағамыз. Екі жігітте ашық айқас жақсы көреді. Сондықтан екі жауынгерде аянып қалмайтыны түсінікті. Бірінші раунд шындығында аса бір өктем қимылдарға, өткір соққылармен
Şabuldarga tolkol deyip ayta almaymız ya. Janbekulu arka çekinuge mäjbur. Ötkeni Ruslan'ın şabuldarına reingire bastadı hazır. Buğan deyin ayakpen gana. Soqıp baktap jürgen Ruslan endi jıldamdıkta arttırıp Kırgızstandık jalıngerden jemisti bolğan jet soqısı tamaşa qarağızdarşa. Kırgızstandık jalıngerder sekirip turıp bul endi aytıp turmız go iki jalıngerder ämbebap qanday stilde bolsa da töbelesi berge dayın. Ärri Janbekulun jağında soqqıları talay jalıngerder jurttın kumarın tarqatatın sözsüz. Tuyakov karşısın partirge qaray kullatuğa tırsıp bağıda bırak Janbekulu karım tədisti lezde dayında ülgördü talay bular eken baklau baklau Tuyakov'tan enişinde al Janbekulu oğlan desperet nemes azırge yaksa round sonundağı basındık kimge büratın bolsa Tarazının bası sol jaqqa ауады. Жақсы! Сәтті әдіс. Тұяқовтың еншісіне жазылды және қылғындыру әдісін жүзеге асырып көрінді соңғы секундтарда Руслан Тұяқов. Бірақ оған Жәнібек оңай беріле қояды ма? Міне сұрақ. Әрине жоқ. Еш қиындықсыз Жәнібекұлы түк болмағандай тұрып кете барды. Бірінші раунд осымен аяқталды. Енді Қалмырза, не дейсіз? Жігіттердің аяқ алысы бірінші раундтағы. Аяқ алыстары енді бір айтарлықтай қарыз қойып тастаған ештеңе жоқ, бірақ қарсы тамаша жекпе-жек болып жатыр. Екінші, үшінші раундтарды көреміз енді. Кең дәрежеде өнер көрсетіп жатыр ғой дәл қазір екеуі де. Айтарлықтай мына бір басым түсті деп айтарлықтай енді өз пікірім ғой әрине. Тартысты жекпе-жек болып жатыр. Енді бұл бірінші раундтың сөзсіз кімнің тарапында кеткендігін дөп басып айту қиын сондықтан бұл жұмыста төрешілердің еншісіне қалдыра отырып екінші раундты асыға күтетін боламыз. Қызықты раунд басында жігіттер аздаған сабырлықпен дейікші айқасты бастаған болса бірінші раундтың соңына қарай мінекей бір-біріне деген құрметтері керемет жігіттер. Жекпе-жектің қарқыны күрт өзгерді. Қазір екінші раунд соның бір финалы болатын тәрізді. Осы қарқынның Жәнібекұлы жемтігін аңдыған барысты айбы болып енді еппен алға ұмтылыс жасауда құлаш табырып көрді қауіпті. Бұзоқыны Тұяқ көріп тұр. Алда ұсыратып барып Тұяқов өз қақпанын құрып көрген еді. Тамаша. Екі тарап бір-бірінің мергендігін сынап жатыр қазір. Осындай соққы алмасу сәтінде кім дәлдігі кімнің жоғары? Жәнібекұлы аяқты іске қосты. Тіпті тұрсын алма кезек ауыстырып көруде. Біресе оң қол алдына шықса, екінші сәтте сол қолы. Тұяқов бір қалыпты қимылдауда. Өте қалыпты қазір Жәнібекұлының мына бір соққысы. Бұл айқастың нүктесін қоятын секілді. Басын бұқпан тайлаған Тұяқов осы тегеуірінге шыдап бере алады ма? Тамаша. Руслан Тұяқов бұл тегеуірінен шығып үлгерді және қарымта шабуыл. Мінекей азамат шыдап берді. Көрдіңіз бе салмақ иелері мынадай болғанмен де
Айқастың аржак бер жағын бір соққы шешіп кете береді. Сондықтан аса қауіпті. Бұл айқастың басында қазір енді Жәнібекұлы тағы да өзінің үстемдігін. Осы бір шынтағымен бағытталған қанжардай осып түсетін соққылармен шегіне бағуды. Қабақ жабылған тәрізді Дуяховтың қан саулап қоя берді. Қазір тізесінде қосқыр осында Жәнібекұлы үсті-үстіне қарша жалдырған қырғызстандық файтердің соққылары. Руслан Дуяхов қорғануға мәжбүр, аяққа тұрып үлгерді. Ал бұл раундтың тек бел ортасы ғана, екінші кезеңнің керемет бір шыдамдылық көрсетуде. Мынадай драмаға толы айқас енді тарапынан азаматы. Қандай бір қандай стильде, қандай бір сценариймен бұл айқас өрбімесе де екі жауынгерде тік тұрып қол соғуға лайықты. Көрдіңіздер, ардақты жанкүйерлер. Қазір енді Жәнібекұлы өзінің позициясын жақсартып алды да ауыр балғасын сілтеген ұстадай болып қарсыласының төбесінен төндіре ауыр соққыларын, жауапсыз соққыларын қарша боратуда. Дуяхов жекпе-жек аяқталды. Техникалық нокаут. Керемет, керемет. Мақта екенін көрсетті. Осылайша бірінші, екінші кезеңнің бел ортасынан асқан тұста Қанибек Жәнібекұлы соңғы сәтсіздігінен кейін жарқын жеңіспен қайта оралды. Құттықтаймыз. Ал Руслан Дуяхов үшін мансабындағы 8-ші айқасында 3-ші жеңісі. Таза жеңіске жетті. Оны үйтіп қалды, бүйтіп қалды, артын бір жерге үйтіп қалды дейтін әңгіме жоқ десе де, таза, ешқандай спортсыз, ешқандай бәсекесіз айқын жеңіске жетті. Қырғызстандық спортшы мықты екен. Мына қабағының жарылып кетуі біршама кедергі жасаған тәрізді Руслан Дуяхов үшін. Дегенмен бұл жігіттер Майза Лигасы аясында әлде талай кездесе жатар. Әйін көріңіздерші, мынандай тегеурінге мынадай ауыр өткір шабуылға төтеп беру екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сондықтан да рефери жарылғаны кедерлі болып деп айтсақ кішкене қателік болады ау, негізі шамасы келмеді ау шынын айтқанда да. Менің өзім жоқ, енді көрдіңіз ба, рефери тоқтатты ғой. Рефери тоқтатты, айқас нүктесін қойды және Руслан Дуяхов оған қарсылық білдірген жоқ. Демек өзінің жеңілгенін азамат ретінде мойындап тұр. Әрі қарай қателігімен жұмыс істеп ертең бұдан да жақсы өнер көрсетуге бұл жігіт өмірі осымен тоқтамайды. Әрі қарай әрине. Сондықтан жеңімпаз атанған жауынгерді құттықтаймыз. Талай көреміз деген үміттеміз бұл жігітті. Сонымен бұл жекпе-жектің ресми тоқтатылған уақыты 2-ші раунд 3-ші минут 29-ші секунд. Техникалық нокаутпен жеңіске жеткен алаңның қызыл бұрышы Қанибек Жәнібекұлы. Қанибек Жәнібекұлы, Қырғызстан, бірінші раундтың соңында сәл басымдылықты беріп қойдың қарсыласыңа. Тейкдаун өтіп кетті, арқаңа шығып кетті, қылқындыруға жақын қалды. Екінші раундқа қандай оймен шықтың? Әйткені, салам алейкум, Марат Ағали. Барыңыздарға салам, біріншіден. Ебі, соперникіме, игерек Руслан, бүгін сенің күнің емес екен, бүгін менің күнім екен, бауырым. Бұл спорт. Хорошо, байестер, сыйлаңыздар. Қолдауыңыздар байестерді. Бұл жаққа шығып ұрыс көріңдерші. Хорошо. Бірінші раунд алдырып қойды маған, екінші раунд. Жүсті сөйтетіп қалдым да. Шықанағым өтіп кетті ғой. Хорошо. Еме. Біріншіден чекіс-чекіс, Аллаға шекіс шүгірлер болсын. Қазақ елі,
Sizde de çoğun rahmat, Allah razı olsun siyinizdarga. Ben pastayana gör. Pastayana gelirim Kazakistan'a. Nurbek ağa. Kayaktasın Nurbek ağa. Allah razı olsun. Nurbek ağa. Kırgız elim. Bir söz söyleyip geteyin. Kazak eli bilesizler. Kırgız Tacik şeker ağzında. Bizde soğuş bolup jatat. Toktop kaldı buyursa 3-4 gün bolup kaldı. Oşo kırgız eli men sizleri jakşı görüm. Kırgız, kırılgız, kırgız. Şu jeñişimdi bizdin batırlarga azamat batırlarga çegeradagı batırlarga ofiserlerge, bayanilerge, jokerlerge Allah razı olsun. Sizleri bar Kırgızstan tınç uykuda bilip koyunuzlar. Alga Kırgızstan. Hanbek Janbekova.